Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Алматыдағы Панфиловшылар саябағына барып, Ұлы Отан соғысының құрбандарына арналған ескерткішке гүл дестесін қойды. Қатары жыл санап сиреп бара жатқан қарт майдангерлермен жүздесіп, қариялардың өмір жолын ұрпаққа үлгі етті. Олардың сұрапыл соғыстағы ерлігі бүгінгі өскелең ұрпаққа өшпес өнеге болып қала бермек. Президент жеңістің Қазақстан тәуелсіздігі тарихындағы маңызды рөліне тоқталып, оған ел халқының бірлігі арқасында қол жеткізілгенін атап өтті. Бүгін 1945 жылға аяқталған ұлы жеңістің 73 жылдық мерекесі. Ең алдымен бұл мереке ардагерлеріміздің мерекесі. Сұрапыл соғыстың ішінен аман есен шығып, жауды жеңіп, бізге бейбітшілік пен тыныштық сыйлады. Сондықтан да біз ардагерлерді қадір тұтып, Қазақстанның әр жерінде, әр түкпірінде қошемет жасап, бастарымызды иеміз. Біздің Қазақстанымыз 1,800,000 адамды майданға аттандырды. Оның жартысы келмей қалды. Сұрапыл соғыста ерлік көрсетті. 500,000 азаматымызға Совет одағының батыры деген атақ берілді. Тылда Қазақстанның істеген еңбегі жауынгерлерге қару-жарақ, азық-түлік, киім-кешекпен қамтамасыз ету үшін жатпай тұрмай күндіз-түні жұмыс істеді. Менің буыным, менен кейін өсіп келе жатқан інілерім өздерін қалай десе де бақытты деп санауға болады. Күнделікті шаруаның ана жетпейді, мына жетпейді егер де ойлап қарасақ, тек қана біздің буын соғыссыз өмір сүріп келе жатқан буынбыз. Біздің аталарымыз анау революцияның кезіне келді. Әкелеріміз Ұлы Отан соғысының кезіне келіп, репрессияға түсті. Біз ғана бейбіт өмірді сүріп келе жатырмыз. Оның барлығы ардагерлердің арқасы. Сіздерге мың да бір рахмет. Жасай беріңіз, араларымызда бола беріңіз деп тілек айтамын. Салтанатты шара барысында соғыс құрбандарын бір минут үнсіздікпен еске алып, кейін президент көзі тірі ардагерлермен дидарласты. Қан майданда қайтпас қайсарлық танытқан қазақстандықтар ұрпақ жадында ешқашан ұмытылмау керек деді елбасы. Біздің қазақ халқы үшін ол жағыз сұрапыл соғыс болған жоқ. Талай жылдарда елімізді қорғау үшін жоңғар шапқыншылығына қарсы соғысып, талай жерлерде ата-бабамыз ерлік көрсеткен. Бұл да сол ерліктің біреуі болып саналады. Сондықтан басымызды иіп тағзым етеміз.